Ақтөбеде облыстық драма театр салынады. Мәселе көптен бері көтеріліп келеді. Тұзақ жылдар бойы орыс және қазақ театрлары әбден тозығы жеткен көне ғимаратта отыр. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев жұмыс сапары барысында театрға арнайы барып, шығармашылық ұжыммен кездесті. Әкімдікке жаңа ғимарат салу мәселесін шешуді тапсырды. Әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Я хочу подарить вам картину о влиянии Казахстана во всем мире. Ну, рахмет. Өнеркәсіпке құйған инвестиция ел экономикасына пайдалы, ал сапалы білімге бөлінген инвестиция сол елдің кемел келешегінің кепілі. Қазақстанда осы салада жеке қаражатына заманауи мектептер салу үрдісі дамып келеді. Сондай білім ошағы Ақтөбе қаласында да бар. Шаһар ауданы ұлғайған сайын оқушылар саны артқан. Орын тапшылығын әкімдік осындай жеке мектептер арқылы шешіп жатыр. Ақтөбе қаласы бойынша оқушылар орнына тапшылық болғандықтан қаржы орталығымен келісім шартқа отырып, бүгінгі таңда екі жылдың ішінде екі мектеп салып отырмыз. Бұл ауданда екі мектеп бар мемлекеттік. Олардың бүгінгі таңда үш ауысымдық проблемалық моменті бар. Ал Жұбанов атындағы жоғары оқу орнының базасында Хериот университетінің филиалы жұмыс істеп жатыр. Бұл президент тапсырмасының жемісі. Аталған университеттің Шотландияда, Дубайда және Малайзияда әлем бойынша небәрі үш қана филиалы бар. Алғаш Орталық Азияда Қазақстанда ашылып отыр. Қазір мұнда өңірдің сұранысына сай электроэнергетика, компьютерлік инженерия, мұнай-газ ісі және энергоменеджмент мамандықтары бойынша тек ағылшын тілінде білім беріледі. Мен Высоцкий Алексей, Ақтөбе облысы Хромтаудың түлегімін. Оқу процесі қиын болса да, біз тырысып жатырмыз. Қазақша керемет сөйлеген. Ар ойлап артық білуге талпынған 300 студенттің басым бөлігі ауыл жастары мен әлеуметтік жағынан осал отбасыларының балалары. Барлығы мемлекеттік грантпен қамтылған. Ерекшелігі сол, студенттер қос диплом алып шығады. Хериот университетінен түскен себебім компьютерлік инженерия маған ең кішкентай кезімнен бері өте қызықты сала болып саналды. Себебі әртүрлі программалар, жабықтармалар және тағы да басқа заттарды мен құрастырды өте ұнаттым. Тіпті Марк Цукерберг, Илон Маск және Павел Дуров сияқты тұлғалардың қатарына қосылғым келді. Сондай ақ президент Тахауи Ахтанов пен Қуандық Шаңғытбаевтың ескерткішіне гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драм театрды екі труппа, яғни қазақ және орыс театрлары бөлісіп отыр. Бұл ғимараттың әбден тозығы жеткен, оның үстіне соңғы кездері театрға келушілер саны көбейгендіктен қазақ театры өзінің еншісін алып, жеке шығуды 10 жылдан бері сұрап келе жатыр. Актерлер осы мәселені де президентке жеткізді. Осы театрға келсем, қарасам, енді театр жалпы жақсы. Бірақ кішкене тозған екен. Сондықтан мен бүгін әкімге айттым, жаңа театрды салу керек деп. Мемлекет басшысы облыс жұртшылығымен әңгімелесу барысында елімізде заң үстемдігін сақтау және ұрпақ тәрбиесіне баса мән беру керектігін айтты. Ақтөбе облысын көркейтуге елеулі үлес қосқан түрлі саланың өкілдеріне ризашылығын білдірді. Зиялы қауым өкілдері мен құрметті азаматтар ұлтаралық келісімді нығайту, елдегі жүргізіліп жатқан реформалар, әдебиеттің дамуы туралы әңгіме өрбітті. Президент Тахауи Ахтановтың шығармашылығы туралы да тілге тиек етті. Енді Тахауи Ахтанов қазақ халқына танымал жазушы, қазақ әдебиетіміздің классика болып саналады. Биыл біз Тахауи Ахтановтың 100 жылдығын атап өттік. Алматыда үлкен-үлкен жиын болды. Бүгін осы Ақтөбе қаласына келіп тағзым еттім. Сондықтан енді Тахауи Ахтановтың туындылары біздің қазақ әдебиетімізде алтын әріппен жазылған тарих деп айтуға болады. Бұдан бөлік президент облыс орталығында спорттың дамуымен де танысты. Теннис орталығында болып, спортшыларға жасалған жағдайға тәнті болды. Асылбек Тойбек, Төлеген Бейсенбаев, Асхат Омаров, Жібек жолы, Ақтөбе.